Ассалаумағалейкум, ардақты телекөрермендер, Маңғыстау аспан астындағы мұражай бағдарламасының кезекті санын назарларыңызға ұсынудамыз. Біз дәл қазір Жаңаөзен қаласынан бағыт алып Сенек елді мекеніне келіп ат басын тіредік. Дәл қазір мына картадан көрсетуге болады. Мына Сенектен біздің келесі бағытымыз Мәмек Қазған. Бұл Үстірт қорығының солтүстік шығысында сол беткейде орналасқан. Негізгі бағытты сол жаққа қарай жолда кездескен біздің Маңғыстаудың іліп алар, бетке ұстар, яғни тарихи маңыз бар жерлерге тоқталып, өздеріңізбен бірге бөлісетін боламыз. Мұражайдың тағы бір көрінісі мінекей менің артымда бес оқты деп аталатын әулие қауым өзіміздің ет құранымызды бағыштап жолдан өтіп бара жатырмыз. Шын мәнінде аспан айналып жерге түсіп бір шамасы бір 45 жоқ 48 шығар елуге жақындап қалған градус температураның астында. Сапарымызды жалғастырамыз. Дәл мына жерде айта кетпеске болмас ескінің көзі ғой деймін, мына жердегі құдыққа назар аударайық. Бұл құдық ескінің құдығы екені мына өрілген тасынан да көрініп тұр. Ішінде суы да бар екен. Тауға шелегі түсіп кеткен сықылды. Бұл жерде енді ата-бабаларымыз былай да былай өткенде мал суаратын құдығы қайнар көзі болса керек. Мына жерде мына совет үкіметінде соғылған нәрсе секілді ауыз судың, яғни малға арналған судың жинақ қоры қалай аталады, емкіс дейді. Осы жерге суды жинақтап ішін балшықпен сылап қойған. Қарап байқап тұрмыз, бұл жерде шығатын шығыс жері жоқ, яғни белгілі бір құбыр арқылы. Демек бұл нәрсе тек қана суды жинақтап қор ретінде сақтап қоюға арналған ыдыс, яғни астау. Мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар, мынау ескінің көзі болса жаңаның көзі деп те айтуға болады. Қазіргі заманауи мынандай цистернаға жинап қойған, яғни судың қоры, қасында темір астау, қазіргі темірмен тізіліп жасаған заманауи астаудан осы біздің жан жануарларымыз, төрт түлік малымыз сол жерден суарылып су ішетін болса керек. Қасында түнеуханасы да бар. Бұл түнеуқана әрине мына бес оқты әулиенің түнеуханасы болса керек. Сонымен құрметті телекөрермендер, сапарымызды жалғастырамыз. Енді күннің ыстығын ауызбен айтып жеткізу үшін мәнде мүмкін емес, ауызда кезеріп кеуіп барады. Тағы бір айта кететін мәселе, күн ыссы да мына жануарларды былай қойғанда қауіпті жәндіктер бар. Жыртқыштардың мекенінде тұрмыз. Шын мәнінде Үстірттің бойында, Үстірттің алқабында жыбырлап жүрген қарақұрт, жылан секілді, небір-небір шаян секілді қорқынышты адам денсаулығына зиян әсерін тигізетін жәндіктер баршылық. Ал менің болса жүрісім мынау дәл қазір сонау Жаңаөзеннен қаладан шыққаннан бері қарай жалаң аяқ жүрміз. Сондықтан қауіпсіздік қызметінде біз өзімізбен өзімізді қамтамасыз етуге талпынып көреміз. Дәл қазір қауіпсіз аяқ киімімізді киіп алу керек. Сапар жалғасады. Мінекей телекөрермендер, аспан астындағы мұражай бағдарламасы жалғасады. Жаңа айтып отырған заманауи деп айтып қалдық. Шын мәнінде заманауидің ар жақ негізінде мынау кезіндегі жердің астынан шығып жатқан тезінде қазылған құдық екені көрініп тұр. Себебі мына қашалған өрілген тастары сонау ескі замандағы таудың немесе теңіздің жағасындағы тастардың бедеріне келіп тұр. Дөп басып айта алмай тұрмыз, себебі бұл құдықтардың мынау екінші құдық. Мінекей дәл қасында арасы асып кетсе 30-40 метр болуы керек. Осы екі аралықтағы тағы бір судың көзіне куә болып тұрмыз. Бұл су тұщы ма ащы ма енді дәл біле алмаймыз, қауға шелегіміз жоқ. Бірақ қалай болғанда да тұщы су болу керек қой, себебі мал жануар ащы су ішпейді ғой.
Екі құрмет телекөрермендері, аспан астындағы мұражайдың тағы бір экспонаты таңбалы тастың тұсында тұрмыз. Бұл экспонат енді Қазақстан Республикасының мемлекеттік қорғауындағы ескерткіш болып табылады. Екі дұрыстап зер салып қарайтын болса, енді қаншама жылдарды бұлай қойғанда ғасырлар деп айтуға болады. Жел соғып, жауын соғып, жеп тастаған, бірақ дегенмен де соншалықты терең ойылып салынған небір таңбаларды. Мінекей мынау қошқардың мүйізімен басы, мынау адай елінің таңбасы, мынау айыр белгісі, әйелдің таңбасы екенін білмеймін, небір сонау ежелгі замандағы рулық, тайпалық немесе басқа да мағыналар беретін таңбаларға түсініп тұрған. Бұл да біздің бір сонау тарихтың қойнауынан сыр шертетін тас екеніне көзіміз жетіп тұр. Енді неше түрлі бедерлерді көріп оқуға болады. Мына жерге тайға таңба басқандай етіп адайдың белгісі салынған. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, мына ежелгі салынған белгі қазіргі жазулардан бөлек. Мына жерде тағы бір белгі сәл көмескілеу. Мінекей мына бір белгіге қарасаң, мынау тура бір барыстың ба? Барыстың бейнесі, себебі мынау жылқы дейін десек, бұл ұзын және құйрығы шұбар келген. Шын мәнінде барыстың бейнесі сомдалғанын көріп тұрмыз мына жерде. Енді дәл дөп басып айту шын мәнінде қиын, бірақ көңіл соған қарай тартып тұр. Ардақты ағайын, шын мәнінде де Маңғыстау аспан астындағы мұражай деген атқа толыққанды, астынсыз айын толыққанды дәл осындай атаққа ие және оған лайық. Құрметті телекөрермендер, мынандай бассыздықтарға да куә болып жатырмыз. Мынау белгісіз бір сусынның шишасы, мынау ен далада кім көрер дейсің деп бәлкім біреу сел соқ көңілмен лақтырып тастаған қоқыс болса керек. Дәл осы даланы кім жинасын? Өзіміз аялап, өзіміз сақтап, тазалықты ерінбей өзімізбен бірге алып кетсек, қоқыс тастайтын жер табылар емес пе? Сондықтан да әрқашанда өзіміздің туған өлкемізді жүрегімізбен жақсы көрейік. Бәрекелді, аспан астындағы мұражай бағдарламасының гиді бүгінгі Болат Мырза, Үстірт табиғи қорығының қызметкері. Сізге ризамыз, әрқашанда осы Маңғыстаудың ойлы қырлы жерлерін есте сақтай алағандағыдай біліп және оны халыққа жеткізу, оның өзі бір мәртебе емес пе? Телекөрермендер, Маңғыстау аспан астындағы мұражай бағдарламасы жалғасады. Біз дәл қазір мына сол жақ бетте бір шоқыны байқап тұрмыз. Болат Мырзадан сұрайтын болсақ, бұл шоқының атауы. Болат Мырза, мына шоқы кішкентай
бір бөлігінен басталады, мынаның барлығы сол түгел тұна созылып жатқан тұрынбай шоқы болып аталады ма? Негізі ол тұрынбай шоқы болып аталған, мынаны негізі осы тауды айтады тұрынбай шоқы деп. А мынаның өзін бөлек тұрған? Тұрынбай шоқы дейді, осы аталған тұрған, оны қалай аталған, аталарды барып аталған, тоқты аталған, солай атап тұрған жағы. Бұның үстінде баяғы кезде шалдар тоғыз ғымылағы ойнаған жер бар дейді, тоғыз ғымылағы А тасты ойып тоғыз ғымалақтың несін салып қойған ғой. Соны неғылған дейді, оны мен өзім барып көзіммен көрген жоқ, тек былай сыртта есту. Бұның үстіне мінуі мүмкін ғой енді. Мінуі болады, арғы бетінен де мәшін жоқ бар, арғы бетінде келіп. А көліктің жүретін жері де бар дейді. Кейлі көліктің жүрген үстіне Даканзе үстіне шыға алмайсың да, жалпы жақындап келіп. Иә. Тұрынбай шоқы деп атаған. Аласа нәрсе емес. Қалай болғанда да біздің сапарымыз жалғасады. Дәл қазір осы Тұрынбай шоқының солтүстік беткейінде тұрмыз. Осы шатқалдан, таудан құлағаннан кейін әрмен қарай осы таудың баурайын, оң жақ баурайынан жағалап сапарымызды жалғастырамыз. Көрермендер, аспан астындағы мұражай бағдарламасы жалғасады. Дәл қазір Байсар тауының бөктерінде отырмыз. Өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар. Бұл соншама ғасырлық табиғаттың небір-небір жауын шашынның, ағын сулардың, желдердің әсерінен әп-әдемі алыстан қарағанда бөліктерін тепе-тең қылып, тәп-тәтті қылып, пісіріліп, кесіліп қойған торт секілді. Шын мәнінде осы Байсар тауының бөктерінен біз солтүстік бағытқа қарай бет алып бара жатырмыз. Аспан астындағы мұражай бағдарламасы Маңғыстаудың әдеміліктері мен әсемдіктерін өздеріңізге тарту етеді. Мына күннің шапағы, күннің сәулесі көзді аштырар емес дегенмен де мынау аптап шілденің шілінгі шілденің ыстығында біздің сапарымыз мынау Байсар тауының бөктерінен солтүстік бағытқа қарай жалғасын табуда. Байсар тауы өзіңіз көріп тұрғандай құрамы бортектес ақ әктастан құралған секілді. Шындығын келгенде жалпы көрінісін айтқанда мынау бір пісіріп қойған, пісіріп әп-әдемі қылып бөлшектерін тепе-тең қылып кесіп қойған бейне бір торт секілді ме? Ал бұл таудың биіктігін дөп басып айта алмай тұрмыз. Дәл қазір көзбен өлшегенде бір 140-150 метр биіктігі бар тау секілді. Байсар тауын баурайындағы мынау тақырдан салынған жолдың үстінде. Телекөрермендер, аспан астындағы мұражай бағдарламасы жалғасады. Дәл қазір Байсар тауының бөктерінде отырмыз. Өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар. Бұл соншама ғасырлық табиғаттың небір-небір жауын шашынның, ағын сулардың, желдердің әсерінен әп-әдемі алыстан қарағанда бөліктерін тепе-тең қылып, тәп-тәтті қылып, пісіріліп, кесіліп қойған торт секілді. Шын мәнінде осы Байсар тауының бөктерінен біз солтүстік бағытқа қарай бет алып бара жатырмыз. Аспан астындағы мұражай бағдарламасы Маңғыстаудың әдеміліктері мен әсемдіктерін өздеріңізге тарту етеді.
жерлер әдетте суланып, үздіксіз суланып тұратын, сол жаңағы кеппейтін бір жара болып қалатын аурулар бар, немесе ісіктер бар, осы тасты үгітіп, үгіндісін жағатын болса, әп-сәтте айықтыратын көрінеді. Мінекей сондай керемет қасиеті бар тас осы Байсары тауының бөктерінде тауып алуға болады. Іздеп жүріп мінекей мынандай жоқ-жоқ құмалақ емес, бұл кәдімгідей таудың тасы, доп-домалақ сондай табиғаттың жаратқан тағы бір кереметі біздің қолымызда. Бұл экспонатта аспан астындағы мұражай. Құрметті Қазақстан Ақтау арнасының телекөрермендері, арнайы аспан астындағы мұражай бағдарламасының іссапары, жол сапары жалғасады. Байсары тауының тап осы қыры бір қарағанда тізіліп қаз қатар жатқан адамдардың бір бейнесін сомдайды. Көрермендер, аспан асты мұражай бағдарламасы жалғасады. Қалың жыңғылдың арасында жүрміз. Бұл жерде жыңғылда, сексеуілде қалың өскен, мынау енді ортанбай бұталары. Бұл шөптерді негізі шөбінің көптігі де кедергі келтіруде. Бұл шөптерді жылу үлкен-үлкен айыппұлдарды салуға заң қарастырып қойған. Сондықтан да әрбір бұтаның өсімі ұзақ уақыт алатын болғандықтан бұны мемлекет өз қорғауына алған. Ал енді айта кететін тағы бір мәселе, шыбынның көптігін былай қойғанда, мына артымда, егер өзіңіз көріп тұрған боларсыздар, әйгілі Бозжыра тауының қатпары, дәл сол таудан біз оңтүстік шығыс бетінде қазір сапарымызды жалғастырудамыз. Аспан астындағы мұражай Маңғыстаудың қырлары мен сырларын сіздерге ашып беруге бар жан тәнім салуда. Мінекей, мынау сексеуіл бұл мемлекеттің қорғауындағы нәрсе. Бұны жұлып сындырған немесе көзін жойған адам міндетті түрде жауапқа тартылып айыппұл салынады. Оның себебі бұл өсімдіктің түрі сексеуіл өте баяу өседі, сондықтан да ұзақ жылдар бойы өсіп тұрған өсімдікті тамырынан қию, бұл заңды тұрғыннан былай қойғанда адамның өзіне де, ішкі сезіміне де, көкірегіне де обал. Тағы бір айтатын мәселе, ертеде ата бабаларымыз қыстың күндері осы сексеуілді уақтап тұрып балайда жүргенде, немесе көшкен уақытта қыстың кездерінде адам жататындай жерді былайша қазып, айталық 20-25 сантиметр тереңдікте қазып, бір тегіс қылып, мына сексеуілді уақытап турап, ішінде от жағып, сол сексеуілдің қызуының үстіне жанғаннан кейін мынандай қатпар үстіне топырақ жайып тастайды екен. Сол топырақтың жермен жексен қылып топырақ жайып тастайды, және сол топырақтың астына өзінің жейтін асын, тағамын да пісіре алады. Оның үстіне, сол топырақтың үстіне ұйықтайтын болса түнгі уақыттарда, ол қызу беріп жып-жылы жерде ешқандай кедергісіз қыстың қақаған аязында жан сақтауға бірден бір көмек болатын болған, және оның қызуы 2 күн 3 күнге дейін созыла беретін көрінеді. Бұл енді көнегөз қариялардың айтқан әңгімелерінің бір қыры болса керек. Мінекей, құрметті телекөрермендер, тап осы Үстірт алқабын мекендейтін осынау арқардың бейнесі сомдалған.
қымбатты телекөрермендер, аспан астындағы мұражай бағдарламасының түсірілім тобы мінекей Үстірт мемлекеттік табиғи қорығының кіреберісінде орналасқан мәмек қазған кордонына келіп ат басын тіреді. Мінекей күннің батып бара жатқан шапағымен бүгінгі сапарымызды біз де аяқтадық. Бұл азғантай ақпарат бере кетейін. Мәмек қазған кордоны 2007 жылы осы Үстірт табиғи қорық аумағындағы үш нүктенің біреуі, екінші нүктесі бұл кендірлі болса керек, ал үшінші нүктесі өнере. Сосын нүктелерде тоқтап осы Үстірт табиғи қорығының қызметкерлері аялдап дамылдайтын, түнейтін орындары, үйлері, яғни барлық жан-жақты жағдайлары жасалған. Алдағы уақытта міндетті түрде толыққанды тоқталып кететін боламыз. Ал бүгінге сапарымыз тәмәм. Маңғыстау аспан астындағы мұражай бағдарламасы өз сапарын күні ертең таң шапағымен бірге жалғастырады.